Жеңіс күнінде ерлікке тағзым ету бабалардың алдындағы ұрпақ міндеті. 9 мамыр күні қала тұрғындары Даңқ мемориалына келіп, мәңгілік алауға гүл шоқтарын қойды. Ержүрек ерлердің есімін ұлықтап, еске алып арнайы келген қауымның қатары көп. Бәрінің кеудесінде кернеген бір қуаныш. Ұлы жеңіс батыр бабалардың қанымен, жанымен келген. Отан үшін кеудесін оққа тосқан жанқиярлықпен күрескен ерлердің есімі ешқашан ұмытылмақ емес. Тоғызыншы мамыр күні мәңгілік алауға гүл шоқтарын қою жазылмаған заңдылық. Бұл үрдісті соғыс отын көрген майдангер ардагерлер жалғады. Тәжік ауған, Қарабақ, Чернобыль соғысының ардагерлері Шымкент қаласындағы Даңқ мемориалына келіп, батыр бабалар рухына тағзым етті. Жиналғандар мәңгілік алау жанында бір минут үнсіздік жариялап, ел үшін жан беріскен ерлердің есімін еске алды. Осыдан 76 жыл бұрын ұлы жеңіс күні болған, фашист басқыншыларыменен сол соғыста ата бабаларымыз жеңіп шығып, міне бүгінгі күні өкінішке орай ол кісілердің сандары сиреп кетті. Соған бүгін келіп сол кісілердің мынау монумент бар, осы монументте обелискте сол кісілердің аруақтарына құран бағыштап, сол кісілердің несіне гүл шоқтарын қойып өзіміз тағзым етейін деп жатырмыз. Енді бұл жылдағы үрдіске орай әр жыл сайын осы 9 мамырды осындай келіп тәу етеміз ата бабаларымыздың аруақтары үшін. Соғыс болмасын, әрдайым елімізде тыныштық, бейбітшілік болсын. Неге десеңіз, бұл соғысты көріп келгеннен кейін, соғыстың қасіретін, соғыстың зұлматын бәрін көргеннен кейін біз түсінеміз мұның қиын жағдай екенін. Сондықтан елімізде әрдайым ашық аспан болсын, бейбітшілік болсын. Жыл өткен сайын отты жылдардың салмағы еселене бермек. Бұл тұста ардагер азаматтарымыз енді соғыс болмасын деген ақжарма тілектерін арнады. В этот памятный день мы не должны забывать, что наши отцы и деды сделали во время Великой Отечественной войны. Они дали народу мир, освободили Европу и Союз от нашествия фашистской Германии. В этот праздничный день, спустя 76 лет, хочу пожелать всем, чтобы не было никогда войн, чтобы наши дети, внуки, правнуки жили в мире и согласии. Всего хорошего всем казахстанцам и всем, кто рожденный в Советском Союзе. 1945 жылдың 9 мамыры. Жылдан жылға алыстап бара жатқан мерзім. Арадан 76 жыл өтті. Дей тұрғанмен, ұлы жеңістің анық бағасы мен маңызы мәңгі жадымызда. Осынау ерлікке толы күн тарихымыздың мәңгілік ұмытылмас парағы болып қала бермек. Ауған соғыс ардагерлері және Тәжік ауған шекарасында қызмет еткен жауынгерлер бүгін гүл шоқтарын қойып, бабаларымызды еске алып, құран бағыштап жатқан жайымыз бар. Еліміз тыныш, халқымыз аман болсын, әрдайым ашық аспан болсын, жастарымыз отан сүйгіш болсын. Біздің ауған соғыс ардагерлері барлығының алға қойған мақсаты ертеңгі отан қорғаушылық тәрбиелеу, жастарымызға патриоттық рухта тәрбие беру. Мына ауа райының қолайсыздығына қарамай, қала халқы да бүкіл барлық гүл шоқтарын келіп қойып жатыр. Бұл деген өте қуанышты. Кеудені мақтаныш сезімі билейді. Себебі бұл біздің тарих, бұл жеңіс күні, бұл ешқандай мерекеге теңестірілмейтін мереке. Енді соғыс болмасын, әрдайымыз аспанымыз ашық болсын, біздің тәуелсіз Қазақстанымызда әрдайым бейбітшілік болсын деймін. Арайлым Әріпбай, Дулат Ергешбай, Айға қоғамдық телеарнасының жаңалықтары қызметі.